Мені бала күнінде туысқан көкем зорлап тастады. Негізі мен бұл әңгімені айтқым келмеген, бірақ айтатын уақыты келді. Жалпы негізі менің көкем Балапан телеарнасының продюсері болатын. Сол уақыттарда мен қазақстандық телесериалдарға түскім келеді. Күндердің бір күнінде көкемнің көмегімен кастингтерден өттім, массовкаларға түстім. Уақыт өте келе ол маған сериалдарда басты рөлдерді, второстепенный рөлдерді алып беруге көмектесті. Уже мені телевизордан көрсете бастады. Күндердің бір күнінде, как обычно, киноплощадкада жүрген кезде көкем келіп, мені құшақтап, «Нұрғали, сен мен өзімнің туған баламдайсың. Мен сені қатты жақсы көремін» деді. Негізі ол көкеммен вообще жақын араласпаған. Бар білетінім әйтеуір менің бала кезімде үйге тек қонақта келетін. Уақыт өтті, біз жаңа проект түсіріп жаттық. Негізі жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін актерларға арнайы көлік тағайындалып, сол көлікпен үйлеріне жеткізіп тастады. Бірақ сол күні көкем маған «Нұрғали, менің кабинетіме кел, мен сені өзім үйіңе апарып тастаймын» деді. Мен енді кішкентай бала болғаннан кейін ойымда ештеңе жоқ. Көкемді кабинетіне күттім. Бір кезде ол кірді да «Нұрғали, үстіңдегі рубашкаңды шешші» деді. Біз шешіне бастады. Үстіндегі киімдердің бәрін шешті, көз алдымда тыржалаңаш тұрды. Маған қиын бұл нәрсені айту. Бірақ ойлаңдаршы, ол сол моментте мені көтеріп құшақтап диванға жатқызды да мойнымнан, құлағымнан иіскеп жалай бастады. И бір кезде ол уже менің үстімдегі полный киімімді шешіп, өзінің істейтін нәрсесін істеді. Мен ол кезде кішкентай бала болдым, мен нереально шоковый состояниеға түстім. Толықтай ақпаратты Telegram арнамыздан аласыз.